достар, жаңағы видеоны көрдіңіздер, сіздерге ұнағанына сенімдімін. Енді бұны жас балалардың көзімен елестетіп көріңіз. Яғни кішкентай балаларыңыз осындай анимацияларды көріп отыр деп ойлаңыз. Бұл жасанды интеллект арқылы жасалған анимацияларды көбіне қолданып ақша таба аласыз. Ал прямой жасанды интеллекттің жасаған видеосын YouTube-қа жүктеу арқылы сіз ешқашан ақша таба алмайсыз. Сіздерге бұл сабақта нақты 4 ережені түсіндірем. Сол ереже арқылы жасаған контенттеріңіз арқылы сіз кез келген уақытта YouTube-тан ақша таба аласыз. Және оны басқа да платформаларға қолдана аласыз. Енді жасанды интеллект деп айтып жатырмыз. Бұл жерде түсінік, ереже барлығында бірдей. Яғни қарапайым түрде істей аласыз. Команда бересіз, ол сізге сурет немесе видео жасап береді. Алған нәрсеңізді прямой YouTube-қа жүктей беру деген логиканы бастан алып тастаймыз. Өйткені YouTube-та авторлық деген нәрсе бар, бірегей болу керек. Сіздің контентіңіз басқа біреудікі емес, өзіңіздікі болу керек. Сонда ғана YouTube сізге монетизацияңызды қосып, ақшаңызды береді сізге. Ал егер жасанды интеллекттен жасалған видеоны алып тікелей YouTube-қа жүктеу арқылы сіз ешқандай ақша таба алмайсыз. Мақұл, ол просмотрлар жаруы мүмкін, бомба болуы мүмкін, белгілі бір жерге дейін ғана. Солдан кейін ол просмотры тоқтайды, монетизацияңызды YouTube жауып тастайды. Енді сіздерге жаңа видеоның басында көрген анимацияны қалай жасау керек екенін көрсетемін сіздерге. Және ол үшін бізге 3-ақ сайт керек. Ол біріншісі, бізге енді монтаж жасайтын құрылғыңыз болу керек. Монтажды сіз CapCut'та да, InShot'та да кез келген монтаждың жасайтын программасында істей аласыз оны. Сіздерге мен қазір Microsoft'тың Clipchamp'ында жасап көрсетемін. Мен көбінесе осы Clipchamp'та қолданамын. Монтаждардың барлығын осы жерде жасаймын. Бізге Google Translate керек. Мысалға бір не дейік? Шынайы жасыл фонда, қазір жасыл фонда дегенді мен түсіндіріп беремін сіздерге. Шынайы анимациялық, мысалға не десек болады? Роботты жаса дейік. Шынайы жасыл фонда анимациялық роботты жаса деп бізге мына жерден ағылшын тілді анықтау қазақша, мынақа ағылшын болсын. Енді мына жерге көшіріп аламыз осыны. Жетеміз де екінші сайтымыз ImageFX деген. Осы сайтқа келеміз де жаңағы көшіріп алғанымызды осы жерге қоямыз. Create батырмасын басамыз, бізге сурет жасап береді. Қазір жасыл экран, background дегенді түсіндіріп беремін сіздерге. Монтаж жасау барысында ол сіздерге керек болады. Барлығын прямой сіздерге көрсетіп жатыр. Мысалға, қандай десек болады? Немесе realistic green емес, немесе blue десек те болады. Көк экран, немесе қызыл экран. Қайтадан жасатып көрейік. Бұл ImageFX-ті қолдану тегін. Кез келген уақытта 4 түрлі суреттерді өзіңізге керекті нәрселерді ала берсеңіз болады. Мысалға, мынаны алайық. Мына сурет ұнады дейік, осыны скачать етіп алайық өзімізге. Енді келесі сайтым, мысалға бұл нәрсені жасанды интеллектті, мысалы ChatGPT-ға текстін жаздыртып, суретке мына жерге қойып жасатып алу, барлық айтып атқан нәрселер, мысалы барлығында осы нәрсені айтады жасанды интеллект. Енді біздің айырмашылығымыз осы жерде басталады. Ол Runway немізге келеміз сайтымызға, Get Started. Get Started барғаннан кейін, мына жерде Tools бөлімі бар. Енді мына жерге сурет тастаңыз деп тұр сізге. Осы жаңа скачать етіп алған суретімізді қоямыз. Енді осы роботты не істеткіңіз келеді? Соның барлығын мына жерге жаздырамыз. Translate ашамыз. Экрандағы робот бізге қарап қол бұлғасын және билесін. Нүкте. Камера
тұрақты болсын, қозғалмасын. Так, камера или камера сразу, камера қозғалмасын, жақындату, алыстату жасамасын, камера тұрақты болсын деп қазақша жаздық. Сұрағымыз көшіріп аламыз ағылшынша және мына жерге describe-ға береміз. Және 10 секунд немесе 5 секунд таңдайсыз. Және мен мына жерде кредитім бітіп қойған екен. Осыны generate деп басасыз мына жерге. Енді мен қазір тегін нәрсесін қолданып болдым. Осы жаңағы видеоның басында көрген нәрселерді қалай жасау керек екенін көрсетейін. Енді осы жерден сізге видеоңызды береді. Мына жерден видеоңызды сіз жүктеп аласыз. Мысалға мен мына жерде өзімдікі бұл бар шығар, иә? Міне өзімдікі жаңағы жасаған видеоларымды осы жерден мына жерде download деп скачать етіп аласыз. Сөйтесіз де мына жерге алып келесіз. Форматын, мысалға суреттерімді, екі видеомды алып келдім. Жаңағы екі видео экрандағы сіздердің көрсеткен. Және менде бір видео түсірдім. Бұл видео мынаның ішінде, иә? Главное, осы видеомызды қоямыз. Бұл видео әшейін тек мен бүйтіп қарап түсірдім. Бірақ мына жерге ештеңе қойылған жоқ. Енді осы жерге мен мына мышықпен қоянды қояйын. Мышықты алып келем. Мына жерге үстіне қоямын. Және бұл жерде эффектті қолданамыз. Бұл жерде green screen деген, иә? Яғни жасыл экран деген. Мысалға мына жерде астыңғы жағында бірдеңе көрініп тұр, былай қарасаңыздар, соны бүйтіп шамалы не қылсақ, ол да кетеді. Мысалы, жасыл экранда кетеді. Енді бұны біз қырқуымыз керек болады. Шамалы мысықтың өзі ғана қалсын деп, жанын бүйтіп қырқып алайық. Так, и болды. Енді мысықты шамалы кішірейтеміз. Сөйтіп орнына қоямыз мына жерге. Дәл осы стильмен мысықтың өзі келді. Енді қоянымызды қояйық. Қоянды да дәл осы жерге қояйық. Және бұны effects кіреміз. Green screen деген бар. Осыны басамыз. Бұл жерде green деп тұр. Соны blue'ге қойсақ, көк экранымыз кетеді. Енді бұлай бітіп, шамалы бүйтіп жақындатсақ, мынау қоянымыз таза өзі қалады, иә? Енді біз шамалы қырқайық қоянымызды бүйтіп. Шамалы бүйтіп қырқып алайық. Бұл өйткені қазір қозғалады қоян видеоның ішінде. Және бұны да бүйтіп кішірейтейік. Мына жерге қояйық бұны да. Мышығымызды былай қояйық. Барлығы міне үсті-үстіне тұр. Мына видеолардың барлығы бір-бірінің үстінде деген сөз. Мына астында видеомда мен осылармен бірдей қояйын. И вуаля, міне видеомыз дайын. Экранды басамыз, міне уже күліп тұр, мына қояным билеп жатыр мысалға. Дәл осылай кез келген видеоларыңызды сіз YouTube-қа жүктеу арқылы, монтажын жасау арқылы сіз бұны шортс қып жасасаңыз да болады, телефонный версияға. Немесе кәдімгі осындай үлкен ұзын видеоларды жасап ақша таба аласыз. Ең бастысы бұл жерде өзіңіздің авторлығыңызды қостыңыз. Мысалға, бір күні YouTube айтуы мүмкін сізге, сіздің видеоңызда тек жасанды интеллект қолданылған бірегейлік жоқ. Яғни сіз сол кезде видеоға апелляция жібере аласыз. Апелляция видеоңызда сіз айтасыз: мен мыналар сені жасанды интеллектте жасаттым, бірақ мен бұның монтажын, эдитін, бәр нәрсесін өзім жасадым деп айтасыз, көрсетесіз қалай жасап жатқаныңызды. Сол кезде YouTube сізге ештеңе дей алмайды. Және монетизацияңызды жаба алмайды. Сөйтіп сіз ақшаңызды ары қарай қолдана аласыздар. Ал жасанды интеллектке прямой жасатып, видеоңызды прямой YouTube-қа жүктей салу сіздің монетизацияңызды жауып тастай алады YouTube кез келген уақытта. Видеом ұнаған болса, лайк басуды, достарыңызбен бөлісуді және идея, мысалға, бұл басқалар үшін идея болуы мүмкін. Осы нишаны алып, сіздер ары қарай дамытып жіберіп, YouTube-тан ақша таба берсеңіздер болады. Келесі видеода кездескенше.